шахтадағы апатқа байланысты Түркменстан президенті сердар Берді Мұхамедов, Азербайжан президенті ильхам Алиев, татарстан Раисы рустам Миниханов, түрксойдың бас хатшысы сұлтан раев қазақстан халқына көңіл айту жедел қатын жолдады сонымен бірге дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының да қызы тапқандардың отбасыларына көңіл айтты тедрос гебреесус бұл жайында твиттер парақшасында жазған бүгін барша қазақстандық үшін өте ауыр күн Ет жақындарынан айырылған отбасыларға қайғыра көңіл айтамын делінген жазбада